Бұл күлі мұсылман үшін қасиетті саналатын Рамазан айы 9-ші шілдеде басталады. Бұлайда барша жамағаты ораза ұстап, 30 күн бойына ауыз бекітуі тиіс. 12 айдың сұлтаны саналатын Рамазанда адамзатқа Құран кәрім түсірілген. Сондықтан бұл күндері жаратушыға құлшылық етіп, жетім жесірлерге жебеу көрсету сауап болмақ. Осыған орай бүгін бас мүфти қазақстандықтарға арнап үндеу жариялады. Онда қасиетті айдың құрметіне орай той-томалақ пен сауық кештерде арақ шарап ішілмесе делінген. Сондай-ақ діни басқарма өкілдері азық-түлік бағаларын төмендетіп, халыққа қызмет көрсету саласында жеңілдіктер жасалса деген тілектерін жеткізді. Бірақ бұл сауапты іске ешкімді күштеп итермелеуге болмайды. Бүгін биыл міне ораза айына да аман-есен жеттік. Ораза 12 айдың султаны, ораза айымен бүкіл Қазақстан жұртын құттықтаймын. Ұстаған оразаларыңыз, қылған дұғаларыңыз, жасаған игі істеріңіз Аллаһтың алдында қабыл болып, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Айта өтейік, 5 парыздың бірі оразада жарлы жақыбайларға жәрдем көрсетіп, садақа берген абзал. Биыл пітірдің мөлшері барлық облыс үшін бірдей 150 теңге болып белгіленді. Ал қадір түні 3-ші тамызға түсіп отыр. Ораза 8-ші тамыз күні аяқталып, ары қарай айт мейрамы басталады.